Экс-президент Нурсултан Назарбаевдин туган энесинин уулу Кайрат Сатыбалды кеше тергөө изоляторуна камалды. Ол Алматы өвежайынан Дубайга ушуп калып жаткан сәтте устолган. Ал Telegram арналар Сатыбалдыны ресейлик арнайы кызмет устады деген акпарат тараткан. КГБ эмес, биздин сабалаш жумкорлукка каршы кызмет онун устады. КГБнын катышы. Кеше, эч кандай катышы жок. А өз менен бирге көп акча болду ма? Колмагында эч акчасы болбайт. Жок, колмагол акчасы болгон жок. Казыр тергөө амалдары жүргүзүлүп жатır энди. Кейинирек айтамыз. Бектенип Кайрат Сатыбалдынын кантар окуйгасына катысы текшерилет деди. Саясаттанушу Виктор Кафтуновский мемлекеттик төңкөрүш жасауга Кәрім Мәсімовтің өзі ғана әрекеттенді деуге келмейді дейді. Оның сөзінше, Назарбаев әулетінің мүшелерін ұстау жалғасады. Я думаю, что это не последний родственник, которому будет предъявлено обвинение, и процесс денарбаевизации он будет, такая в этом кровно заинтересован, чтобы ослабить весь клан своего предшественника. Такая действует осторожно, не идет на конфронтацию. Жұрттың көбі Назарбаевтың ықпалды ауқатты туыстарының мүлкі мен қаржысы қандай жолмен келгенін тексеру қажет дейді. Бәрін тексеру керек. Басынан басып бәрін аяғына дейін тексеру керек. Оған қолдаймын. Я считаю, что всем должно по закону доставаться. Все, кто ворует, должны вернуть деньги. И народу надо распределить деньги. В рамках закона, по справедливости, кто что брал, это все нужно в государство возвращать. Но мы же не знаем, правильно, мы люди, как бы, мы простой народ, как бы, а там уже свыше уже знают, как вообще вот и все. Жемқорлыққа қарсы агенттік жетекшісі Қазақтелеком акционерлік қоғамының басшысынан куәгер ретінде жауап алынғанын айтты. Кеңселерде тінту жүргізілгенін растады. 51 жастағы Сатыбалды Қазақтелекомның 24% акциясына Люксембургта тіркелген офшор компания арқылы иелік етеді. Оның басқа да бірнеше компаниясы, мүліктері бар. Бұрын мемлекеттік қызметте Ұлттық қауіпсіздік комитетінде істеген. Азаттық биыл Назарбаевтың Алматыдағы сарайларын зерттегенде Кайрат Сатыбалдының әйеліне қарайтын мүліктерді де анықтаған. Бір зәулім сарай мен 5-6 коттедж тұрған аумаққа кіреберіс темір есікті қақтық. Ешкім ашпады. Манас Қайыртайұлы, Санат Нұрбеков, Азат Ньюс.